Армыстар, құрметті кәсіпкер ханымдар мен мырзалар, эфирде бизнес және билік бағдарламасының кәсіпкерлердің жол проблемаларына байланысты арнайы біз дайындап шығарып отырған эфирі. Сіздермен алдағы бірнеше минуттың ішінде мен заңгер Талант Рамазанов боламын. Жалпы осы Қазақстан Республикасының барлық аумақтарында, соның ішінде Астана қаласында да көпшілік кәсіпкерлер жолдың бойында тұрған кәсіпкерлер көптеген проблемалармен кездесіп жатыр. Біз бүгін осы проблемаға назар аударамыздың басты себебі біздің телеарнамызға келіп түскен Астана қаласының сол жағалауында орналасқан 27 кәсіпкерден, яғни Астана қаласының сол жағалауында орналасқан Нұрсая 2 тұрғын үй алабында өздерінің кәсіптерін бастап жүргізіп отырған 27 кәсіпкерден келіп түскен шағым. Жалпы осы проблема бойынша не болып жатыр және кәсіпкерлердің наразылығын қандай проблема тудыртып отыр деген мәселені анықтау үшін біз осы кәсіпкерлердің бірі Әлия Сауырбековадан сұхбат алдық. Соған назар аударайық. Мы открыли новый обменный пункт на левом берегу. Біз Нұрлы жол бульварындағы Нұрсая тұрғын үй кешенде ақша айырбастау бөлімін аштық. Кәсібіміз жанданып, әрі қолайлы маусым туған кезде біз автотұраққа рұқсат бермейтіні туралы хабардар болдық. Бұл біздің бизнес үшін қатты ыңғайсыздық тудырды. Тіпті бөлімді жабу туралы шешім қабылдаймыз ба деп шештік. Себебі тұтынушылар азайды. Өйткені оларға да тұрақ болмағандықтан бізге келіп ақша айырбастау ыңғайсыздық тудырды. Біз бастапқыда бұл тек бізге қатысты мәселеме деп ойладық. Кейін көршілер шағын бизнес өкілдермен сөйлесе келе, бұл мәселе осы тұрғын үй кешенде орналасқан киім кешек, азық-түлік дүкендері, дәмхана, қонақ үйлер мен мейрамханалар сияқты 27 кәсіпкерге де қолайсыздық тудырып отырғанын білдік. Тіпті оларға тұтынушы емес, азық-түлік жеткізушілер де өнім жеткізіп беруден бас тартты. Себебі көлік тоқтаса болды, бұл маңайда жүрген полиция қызметкерлері қомақты айыппұл жазатын болды. Әрі бұл жерде полиция қызметкерлері жолдың әр тарабында бес-бестен жүреді. Тіпті туристік автобустарды тоқтатпады. Яғни туристерге қолайсыздық туғызды. Бұл бөлімнің өзінде біз 5 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отырмыз. Сондықтан кәсіп осы тұрақ мәселесіне келіп, өсім көрсетпегендіктен біздің халдымызда не бөлімді жабу, не мамандарды қысқарту мәселесі тұрды. Сол себепті біз өз аймақтағы барлық кәсіпкерлер атынан әкімдікке және жол патрульдік полициясына құрметті көрермендер, сіздерге түсінікті болу үшін біз әңгімелеп отырған тұрғын үй алабы ол Қазақстанның бір шалғай шетінде орналасқан тұрғын үй алабы емес, ол осы Қазақстан Республикасының барлық министрліктері орналасқан министрліктер үйінің жанында және дәл осы Нұрсая 2 тұрғын үй алабында Қазақстан Республикасы мәжілісінің депутаттары тұратын, яғни осы елордамыздың дәл төрінде орналасқан кәсіпкерлердің өздері осындай қиыншылыққа тап болып отыр. Жалпы бұл проблеманың бұл проблемамен осы 27 кәсіпкерден басқа тағы да басқа кәсіпкерлер кездесіп жатыр. Кейбір кәсіпкерлер осы проблемасын уақытша шешілді деген бізде ақпарат бар. Бұл ақпаратты анықтау үшін біз осындай уақытша шешім тапқан кәсіпкерлерден сұхбат сұрадық. Олардың шешімі қандай болған екен және бұндай уақытша шешімді басқа кәсіпкерлерге қолдануға мүмкіндік бар ма? Біздің хатымызға жол патрульдік полициясы тарапынан тез жауап түсті. Олар автотұраққа рұқсат жоқ деген белгілерді алып тастап, көліктердің уақытша тоқтауына мүмкіндік берді. Бірақ бұл уақытша деп ескертті. Дегенмен бұл әрекет біздің кәсіптің тоқтап қалмауына мүмкіндік берді. Алдағы уақытта бұл мәселе түпкілікті шешімін табуын қалаймыз және сол үшін Астана қаласы әкімдігінің қоғамдық транспорт комитетінен жауап күтеміз. Әрине, енді бұл проблеманы біз өз тарапымыздан заңгер ретінде саралап талдадық. Жалпы осы Қазақстан Республикасының 2 нормативтік актісі, бұл ең біріншіден Қазақстан Республикасының 2014 жылы қабылданған 17 сәуірдегі жол жүрісі туралы заң және Қазақстан Республикасының 2001 жылы қабылданған сәулет, қала құрылысы және құрылыс қызмет туралы 2 заң осы мәселені реттейді. Жалпы осы заңдарға сәйкес кез келген жергілікті атқару органы, яғни біз білетін әкімдіктер, олар аумақтық көліктік жоспарлау деген құжатты өз беттерімен дайындап, өз беттерімен саралап және өз беттерімен бекітіп отыр. Және осындай аумақтық көліктік жоспарлау
құжаттары даярланған кезде, ол жерде кәсіпкерлердің ешқандай да бір проблемаларды, кәсіпкерлердің осындай аумақтық көліктік жоспарлауға көзқарастары қандай деген сұрақтарға өкінішке орай жауап берілмейді. Сондықтан да бұл тек қана Астана қаласындағы проблема емес, әсіресе ірі қалаларда, Алматы қаласында, облыс орталықтарында. Қазіргі таңда Батыс Қытай, Батыс Еуропа үлкен автомагистральдың бойында орналасқан кәсіпкерлердің үлкен проблемасына айналып отыр. Жалпы осы Астана қаласында және Алматы қаласында соңғы бірнеше жылдың ішінде арнайы автобустарға, яғни қоғамдық көлікке арналған автобус жолақтары ашылып отыр. Және осы автобус жолақтарының ашылуы бір жағынан қарапайым халыққа осы күнде қаланың ішінде қатынайтын тұрғындарға ыңғайлы болатын болса, екінші жағынан осы автобус жолағының басқа жағында қалып қалған кәсіпкерлерге үлкен қиындықтар туғызды. Біз осындай автобус жолағының проблемасымен кездескен Игорь Ткачук есімді кәсіпкермен сөйлесіп, осы кәсіпкердің автобус жолақтарының кәсіпкерлердің пікірін ескермей орналастыруына байланысты пікірін тыңдап көрдік, осыған назар аударайық. Внедрение автобусной линии. Арнайы автобус жолығы біздің тұтынушылар үшін зиянды. Осы жердегі көршілес дүкендердің барлығына кедергі жасалды. Сатып алушыларға ыңғайсыз болғандықтан олардың қатары азайды. Бұл әрине бизнеске кері әсерін тигізетіні сөзсіз. Енді кішкене азайды адамдар шын мәнісінде. Тоқтап жүрген кісілер тоқтамай қойды шын керек. Тоқтайтын парковка жоқ дейді, ыңғайсыз дейді. Соған қарағанда кішкене әсер етті. Әрине, осы проблеманы талдаудың барысында біз мемлекеттік органдардың көзқарасынан қарап тырыстық. Өйткені жалпы дүние жүзінде, соның ішінде біздің республикамызға да бұл таңсық проблема емес, яғни бұл жол кептелісі. Яғни Астана қаласында, Алматы қаласында кейде таңертең және кешке немесе кей күндері тіпті күні бойы болып жататын жол кептелістерімен жергілікті әкімдіктердің қалай күресіп жатқандығы туралы біз біраз ақпаратты оқыдық. Мысалы, Лондон қаласында кейбір жаңадан салынып жатқан тұрғын үй алаптарында жердің астында орналасқан автопаркингтерді орналастыруға тыйым салынған. Өйткені, мысалы, британиялық зерттеушілердің пайымдауынша, егер біз тұрғын үй алаптардың төменгі қабатында арнайы автотұрақтарды тұрғызатын болсақ, онда біз осы тұрғын үй алаптарында тұратын тұрғындарға жеке автокөлік сатып алуға ынталандыру шараларын жасаймыз дейді. Яғни, егер онда автотұрақтар болмайтын болса, онда тұрғындар бірте-бірте түсінеді. Яғни, қоғамдық көлікпен қатынап, осы қоғамдық көлікті тұтынған жекеменшік автокөліктен әлдеқайда ыңғайлы екендігін. Сондықтан да әрине біз әкімдіктер тарапынан осындай саясаттың неліктен жүргізіліп жатқандығын түсінеміз. Бірақ та осы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау тұрғысынан қарайтын болсақ, жергілікті әкімдік, жергілікті басқа да мемлекеттік органдар кез келген кәсіпкерлердің құқықтарын және заңды мүдделерімен қайшы келетін шешімдерді қабылдамастан бұрын олар кәсіпкерлердің пікірін тыңдау керек, және кәсіпкерлерге барынша оларға келетін зиянның мөлшерін азайтудың жолдарын ойластыру керек деген ойдамыз. Бірақ өкінішке орай дәл қазір заңнамада ондай норма жоқ. Яғни, егер біз салыстырып қарайтын болсақ, Қазақстан Республикасының кәсіпкерлік кодексіне сәйкес Қазақстанда қабылданатын кез келген кодекс, кез келген заң алдымен кәсіпкерлермен келісіледі. Яғни, ол Қазақстан Республикасының ұлттық кәсіпкерлер палатасымен және осы ұлттық кәсіпкерлер палатасында аккредитациядан өткен бизнесмендердің ассоциацияларымен келісіледі. Әрине, осыған орай бізде үлкен сұрақ туындайды. Неге әлдеқайда көп шығынды қажет ететін, әлдеқайда қиын болып табылатын кодекстер мен заңдарды кәсіпкерлермен келіседі, ал одан әлдеқайда кішігірім мәселе, яғни ол автотұрақты орналастыру немесе автобустың жолағын орналастыру мәселесі кәсіпкерлердің пікірімен еш санаспаусыз әкімдіктегі отырған және осы жол жүрісіне қатысты мемлекеттік органдарда отырған сарапшылармен өз бетімен қабылданады. Сондықтан да бұндай проблемалар болашақта болмас үшін не істеу керек деген
сұрақтарды біз әлде болса көтереміз. Бірақ осы автобус жолақтары және автотұрақтарды жабу тек қана бұл кәсіпкерлерге болып отырған проблема емес. Кәсіпкерлерге оған қоса үлкен тікелей осы Астана қаласында өте үлкен проблемалармен кездесті. Жалпы осы былтырдан бастап Астана қаласында Кенесары және Абай көшелерінің бойында бір бағытта ғана жол жүру ережесі енгізілді. Яғни осыдан бұрын екі жақта да жол жүрісі рұқсат етілген көшеде, Кенесары және Абай көшесінде енді тек қана бір жақты жолда жүру ережесі енгізілді. Осындай проблемаға тап болған кәсіпкерлерден де біз пікір сұрадық. Яғни осындай бір жақты жолда жүру тәртібі енгізілгеннен кейін кәсіпкерлердің жағдайы қандай болған екен, соған назар аударайық. Әрине, осындай тек қана бір бағытта жүретін кәсіпкерлер, олар Астана қаласында Кенесары және Абай көшелерінің бойында көптеген бұрыннан бері 10 жыл, 20 жыл жұмыс істеп келе жатқан ірі дүкендер, ірі кафе, ресторандар және басқа да халыққа өзге қызмет түрлерін көрсететін кәсіпкерлер үлкен проблемалармен соқтығысты. Сонымен қатар Қазақстанның басқа аймақтарында да бұл проблема бар. Өйткені бұл тек қана Астана мен Алматы қаласының проблемасы емес, тіпті облыс орталықтарында және аудан орталықтарында осындай проблемалармен кәсіпкерлер бір жыл емес 15 жыл соқтығысып келе жатқан кәсіпкерді де таптық. Бұл Шымкент қаласындағы Алма Бекова есімді кәсіпкер. Осы кәсіпкердің әңгімесін тыңдайық, содан кейін біз барып мемлекеттің осы саладағы саясаты қандай болу керек деген мәселені талқылаймыз. Дүкенді ашып жұмыс істеп жатқанымызға 15 жылдай уақыт болды. Содан бері автотұрағымыз жоқ. Бұрын дүкеннің алдындағы арқа темір қойып, соның үстінен көлік жүргізетінбіз. Дегенмен әкімдік ол темірлерді алдырып тастап, қоршау қойып қойды. Енді адамдар бұл жерде дүкен барын байқамайды да. Автотұрақтың жоқтығынан келушілер үнемі аз. Өзімізге жиһаз әкелсек, амалсыздан жолды 15-20 минутқа жауып қоямыз. Жүргізушілерге де қолайсыздық тудырып жатырмыз осы арқылы. Не істейміз, амал жоқ, осылай күн көрудеміз. Яғни біз көріп отырғанда осы Шымкент қаласындағы Алма Бекованың проблемасы бір жыл емес, бес жыл емес, 15 жылдың ішінде ешқандай өзінің шешімін таппай отыр. Заңгер ретінде осы проблеманы саралаудың нәтижесінде біз келесідей негізгі проблемаларды таптық. Яғни ең біріншіден кәсіпкерлер кез келген елді мекендердің, ол Астана қаласы болсын, Алматы қаласы болсын, немесе одан кішігірім облыс орталықтары мен аудан орталықтары және ауылдық елді мекендердің бас жоспарларын ешқайдан тауып көру мүмкін емес. Өйткені, мысалы, Астана қаласының бас жоспары арнайы интернет сайтта белгіленген. Бірақ та бұл сайтқа біз кіріп көретін болсақ, бұл сайттан біз ешқашанда бізге түсінікті формада ақпаратты таба алмаймыз. Яғни, мысалы, кез келген көше, Мәңгілік ел көшесі болсын, мысалы, Мұхтар Әуезов көшесі болсын, осы көшенің бойында мен жеке кәсіпкер ретінде 10 миллион теңге салып, жаңадан бизнес ашқым келетін болса, осы көшеде бір жылдан кейін, бес жылдан кейін жолда жүру ережесі өзгере ме? Мысалы, бес жылдың ішінде дәл мен ашқан дүкеннің алдында автокөліктерді қоюға тыйым салынуы мүмкін бе, мүмкін емес пе деген сұраққа жауап жоқ. Яғни, ең басты проблема бұл осы аумақтық көліктік жоспарлауды бекіту және оған өзгерістер мен толықтыруларды енгізудің ешқандай тәртібі жоқ. Яғни, осы кәсіпкерлік қауымдастық тарапынан біз үкіметке және жергілікті өзін-өзі атқару органдарына қоятын ең бірінші талабымыз осындай аумақтық көлікті жоспарлау жоспарлары, әсіресе қалалардың және елді мекендердің бас жоспарлары кәсіпкерлердің мүдделерімен тығыз байланыста болу керек. Яғни, белгілі бір көшеде егер автотұрақ бекеттері болатын болса және бұл көшеде автокөліктерді қоятын жерлер болатын болса, онда белгілі бір мерзімнің ішінде, 3 жылдың немесе 5 жылдың ішінде бұл жағдай өзгермеу керек. Бұл біріншіден. Яғни екіншіден, егер мемлекетке және қоғамдық мүдделерге байланысты осындай аумақта автокөліктерді паркингке қоюға тыйым салу қажет болатын болса, онда Қазақстан Республикасының жер кодексінде көзделген қағидаларды қолдану керек деген ойдамыз. Өйткені, Қазақстан Республикасының жер кодексінде белгіленген, егер мемлекеттің мүдделері үшін кәсіпкерлерден жер учаскелері алынатын болса, онда кәсіпкерлер осында жер учаскелеріне
пара-пар келетін ақшалай, ақшалай компенсация ала-алады. Ал дәл осындай жағдайда қалған, бағанағы біз атап өткен 27 кәсіпкер, немесе Шымкент қаласындағы 15 жыл бойы өзінің дүкенінің алдына тұтынушыларды тоқтата алмай жүрген кәсіпкерлер мемлекет тарапынан ешқандай компенсация ала алмайды. Өйткені бағана біз атап өткен 27 кәсіпкердің ішінде әрине тек қана өз ақшасына салып жатқан жоқ кәсіпкерлер бизнестерін. Көпшілігі банктерден несие алып, осы несиенің негізінде өздерінің кәсіптерін ашып дамытып отыр. Әрине осындай кәсіпкерлерге қатысты әкімдік және жол полициясы тарапынан көліктерді паркингке қоюға тыйым салуының нәтижесінде енді кәсіпкерлер өздерінің несиелерін төлей алмайды. Өздерінде жұмыс істейтін қызметкерлерге уақытылы жалақы төлей алмайды. Және жалпы осы, мысалы, Нұрсая тұрғын үй алабы аумағындағы кәсіпкерліктің дамуына өте үлкен кедергілер пайда болады. Сондықтан да жалпы осы бүгінгі бағдарламада көрсетіліп отырған тақырыпты түйіндей келетін болсақ, Қазақстан Республикасында кәсіпкерлерге қатысты аумақтық көліктік жоспарлаудың келісудің тәртібі бекітілу керек. Бұл бірінші талап. Екіншіден кәсіпкерлерге осы бас жоспарларда бекітілген негізгі қағидалар 3 немесе 5 жылдың ішінде айнымастай сақталу керек деген кепілдік берілу керек. Бұл екінші талап. Және үшінші талап бұл кез келген өзгертулер. Қаланың бас жоспарына өзгертулерді енгізу, аумақтық көліктік жоспарлауға өзгерістер мен толықтыруларды енгізбестен бұрын кәсіпкерлермен және қоғам мүшелерімен бірге қоғамдық тыңдау өткізілу керек. Яғни егер кәсіпкерлерге тікелей зиян келтіретін болса, онда мемлекет өзіне шешім қабылдау керек. Яғни егер өте үлкен зиян келтіретін болса, онда кәсіпкерлерге не компенсация төлену керек, немесе ондай іс-шарадан бас тартылу керек. Тек сондай жағдайда ғана біздің кәсіпкерлер өздерінің кәсібін 3 жыл, 5 жыл, 7 жыл аралығында жоспарлап, және өздеріне несие алып, өздерінің бизнестерін арғарай дамыта алады. Өйткені мемлекет тарапынан істелінетін сондай кездейсоқтық факторлар, олар Қазақстан Республикасындағы кәсіпкерліктің дамуына өте үлкен кедергісін келтіреді. Сонымен, құрметті көрермендер, біз бүгінгі бағдарламада біз кәсіпкерлердің жалпы осы Қазақстан Республикасында жолы болмай жүрген кәсіпкерлердің проблемасын қарастырдық. Яғни ол тікелей мағынада да және жанама мағынада да осындай жолы болмай жүрген кәсіпкерлердің проблемасы қандай және бұл проблеманы қалайша шешуге болады деген сұрақтарға жауаптарды іздеп көрдік. Құрметті кәсіпкерлер, егер де сіздерде осындай өзекті проблемалар болып жатса, сіздер шешімін таба алмай жатқан сұрақтар болатын болса, abctv.kz веб-сайтына кіріп, өз сауалдарыңызды қалдырып, бизнес және билік бағдарламасында менің қойып отырған мәселем қарастырылсын және шешілсін деген хат жазсаңыздар жеткілікті. Келесі кездескенше, құрметті кәсіпкерлер, жолдарыңыз тек қана ашық болсын және осындай біз атап өткен проблемаларға соқтықпаңыздар. Көп-көп рахмет.